Армысыз, құрметті оқырман! «Кітапхана плюс театр» жобасы өз жалғасын табуда. Бүгін біз кішкентай көрермендерімізбен бірге «Мақта қыз» ертегісі қойылымын тамашалап, облыстық балалар және жасөспірімдер кітапханасы ұсынған кітап көрмесімен танысатын боламыз. Ендеше, назарларыңыз бізде болсын. «Мақта қызды» мен екінші рет көріп жатырмын. Маған ол өте ұнады. Кішкентай бүлдіршіндер, өздеріңіздің тамашалаған «Мақта қыз» ертегілеріңізді жаңа қойылымнан көрдіңіздер. Біздің кітабымызда да бар, оқып жүрсіздер. Бүгінгі «Мақта қыз» деген қойылым бізге қатты ұнады, иә, қыздар? Иә. «Мақта қыз» ертегісін негізі үйде күнде оқимыз. Мен бүгін театрға немереммен бірге келдім. «Мақта қыз» спектакліне. Спектакль немереме өте ұнады. Енді осыдан да ары қарай кітапханаға барып, театрға барып, ары қарай немереме осындай қойылымдарды көрсеткім келеді.